Бас қалада бабалар өмірін ұлықтауды мұрат еткен алқалы жиындар жиі ұйымдастырылып тұрады. Солардың бірі Еуразия ұлттық университетінде өткен Сәкен Сейфуллин тұлға және уақыт атты конференция. Қазақ сөз өнеріне өлшеусіз мұра қалдырған тұлғаны еске алуға белгілі әдебиетшілер мен қайраткерлер жиналды. Сәкен Сейфуллиннің орны ерекше. Сол қиын кезде 28 жасында жас қазақ мемлекетін басқару деген оңай болған жоқ. Оның үстінде енді ол тәуелсіз мемлекет болған жоқ. Саясатты, басқаруды, бағытты негізінен Мәскеуден жүргізіліп отырды. Бірақ соған қарамастан өзінің алғырлығының, білімділігінің, отаншылдығының арқасында Қазақстандағы көптеген мәселелердің шешілуіне өзінің үлкен еңбегін қосты. Жиынға қатысқан Түрксой ұйымының мүшелері Қазақстан суретшілерінің Бейімбет Майлин, Ильяс Жансүгіров және Сәкен Сейфуллин шығармашылығына арналған көркем сурет туындыларынан құралған үш арыс атты кітапты көпшілік назарына ұсынды. Жастардың мұндай басқосуға куә болуы рухани өсуіне септігін тигізеді, дейді профессор Рахымжан Тұрысбек. Мақсат әлгінде аталған қазақ руханиятына есімі еңбегі белгілі есімдердің соңында қалған мұраларын ұлықтау. Соны бүгінгі жастарға жаңашылдық тұрғыдан, отаншылдық тұрғыдан, елдік мемлекеттік тұрғыдан қайтадан бір қарап, өзінің бағасын бүгінгі уақыттың талап тұрғысынан баға беру, жаңаша оқу, жаңаша қорыту болып табылады. Қаламгер кеңестік кезеңнің қыспағында жүрсе де, саяси оқиғалардың бел ортасында жүріп, ұлт азаттығы үшін қылышпен емес қаламның ұшымен күрескен. Бұған кезінде Сәкеннің өзі құрған Жазушылар одағының бүгінгі төрағасы Ұлықбек Естәулеттің сөзі дәлел. Негізі өмірі күреспен өткен, қайраткерлікпен өткен, бір азғантай 44-45 жасының өзінде мол мұра қалдырып, қазақтың көшін өргі сүйіріп, жаңа мемлекет құрамын, жаңа тұрпатта ұлтты қалыптастырам деп күрескен көшбасшымыз біздің. Саналы ғұмырын халықтың азаттығы жолында сарп еткен алаш арысы қашанда Бұқараның мұңын жоқтап, қуанышында қасынан табыла білді. Өзі өмір сүрген дәуір тынысын туындыларына арқау етті. Сәкен шығармашылығы сонысымен де өміршең, ғасыр өтсе де құнды. Ақ боз атым сылаң сағым, жалтақтап құлақтарын елеңдеттім.